Жағдай күрделеніп кетпесе, төтенше жағдай режимі 11 мамырда аяқталады. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев парламент сенатының отырысында осылай деді. Мемлекет басшысы депутаттар алдына сенат төрағасы лауазымына Мәулен Әшімбаевтың кандидатурасын ұсына келген еді. Өз кезегінде сенаторлар жасырын дауыс беру арқылы бір ауыздан қолдап, Мәулен Әшімбаевты жоғары палата төрағасы етіп сайлады. Бүгін елордада орын алған бірқатар кадрлық ауыс-түйіс туралы толығырақ әріптесім Асылбек Тойбектің бейнематериалында. Бүгін бас қаладағы бірқатар тағайындаулар сенат төрағасын сайлаудан басталды. Парламент сенатының отырысына қатысқан президент Қасым-Жомарт Тоқаев алдымен пандемияның ел экономикасына тигізген кесірі туралы айтып өтті. Індетпен күресте жұртымыз жұдырықтай жұмыла білгенін тілге тиек етті. Экономикада түбегейлі реформа жүргізу қажет деді президент. Сын сағаты қасиетті Рамазан айымен тұспа-тұс келді. Халықтың жігерін қайрап, төзімін шыңдауға мұның да әсері болды. Қабылданған шаралар өз нәтижесін бере бастағанын көріп отырмыз. Жағдай күрделеніп кетпесе, төтенше жағдай режимі 11 мамырда аяқталады. Бірақ карантин режиміне байланысты іс-шаралар жалғаса береді. Бұл ел тұрғындарының қауіпсіздігі үшін аса қажет. Одан кейін мемлекет басшысы Дариға Назарбаеваның сенат төрағасы лауазымында атқарған қызметін жоғары бағалап, оған өз ризашылығын білдірді. Өздеріңізге мәлім, менің жарлығыммен сенат депутаты Дариға Нұрсұлтанқызы Назарбаеваның өкілеттігі тоқтатылды. Ол сенат төрағасы ретінде бір жылдан астам белсенді әрі жемісті жұмыс істеді. Сол үшін Дариға Нұрсұлтанқызына ризашылығымды білдірдім. Бүгінгіде күрделі кезеңнен елімізді аман-есен алып шығу үшін сенат депутаттарын жұмыла жұмыс істеуге шақырған Қасым-Жомарт Тоқаев парламент сенатының төрағасы лауазымына Мәулен Әшімбаевтың кандидатурасын ұсынды. Ол мемлекет ісінің қыр-сырын жетік меңгерген, ұзақ жыл түрлі салада жемісті және тиімді қызмет атқарды. Сондықтан бұл қызметті абыроймен атқаратынына күмәнім жоқ деді мемлекет басшысы. Жасырын дауыс беру қорытындысы бойынша Мәулен Әшімбаев парламент сенатының төрағасы болып сайланды. Жаңа төраға президентке және сенаторларға жоғары сенім көрсеткен үшін ризашылығын білдірді. Қазір уақыттағы ең өзекті мәселе ол әрине пандемия мен бүкіл әлемге тараған осы індетпен күресті жалғастыру. Сонымен қатар төтенше жағдай режимі аяқталғаннан кейін елбасымыздың саясатының сабақтастығын сақтап, мемлекетімізді, елімізді, экономикамызды әрі қарай дамытуға, елдің әл-ауқатын арттыруға бағытталған президентіміздің стратегиясын, саясатын жүзеге асыру бұл барлық билік тармақтарының, барлық мемлекеттік органдардың алдында тұрған ең негізгі мақсат. Осы президентіміздің саясатын заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз етуге мен бар күш-жігерімді саламын деп бүгін сіздердің алдарыңызда уәде берем. Бұдан бөлек Қазақстан Республикасы президентінің әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары қызметіне бұған дейін ақпарат және қоғамдық даму министрі болған Дәурен Әскербекұлы Абаев тағайындалды. Ол соңғы 4 жылда еліміздің ақпарат, коммуникация және қоғамдық даму саласына жетекшілік етті. Ал президенттің экс-көмекшісі Айда Балаева Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрі қызметіне келді. Асылбек Тойбек, Бұтагоз Хайырбекова, Алматы телеарнасы, президент телерадио кешенінің көмегімен.